Бірақ олар Қытайдың сыртқы істер министрінің ақыл кеңесіне құлақ аса ма? Билікті басып алғанына бір аптадай уақыт болса да, Талибаннан нақты бір тұрақтылық та әкелетін мәлімдеме де әрекетте байқалмайды. Саясатта меніңше мұндай созбалыққа жол берілмеу керек. Ширақтылықты, бір жақтылықты, нақты шешімдерді қажет етеді. Ауғанстанның жаңа басшыларынан енді не күтеміз? Елдегі ахуалды қалай реттеуге болады? Дәл осы тақырыпты біз бүгін халықаралық қатынастар бойынша сарапшы, PhD доктор Нұрболат Нышанбаевпен бірге талқылап көреміз. Нұрболат, армысыз, сізді біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Әуелі уақыт тауып, сұхбат беруге келіскеніңізге алғыс айтамын. Уақыт өте шектеулі, сондықтан маңызды деген пікірлеріңіз маған қажет болып тұр. Сонымен Ауғанстандағы ахуалды қалай реттеуге болады? Бұл әрине өте қиын сұрақ. Бұл сұрақтың негізгі жауабын тұтас халықаралық қауымдастықпен бірге ауған халқы да үлкен маңызды шешім алдында тұр. Десек те соңғы 10 күн ішінде Ауғанстанда болған өзгеріс ешкім күтіп білмеген еді. Бұдан былай әлемдік қауымдастық алдындағы негізгі тұрған екі міндет Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысының мәлімдеуінде бұл гуманитарлық дағдарыстың алдын алу. Яғни алдымен ауған халқының адам құқығын ол жердегі алдыңғы ауған үкіметіне жұмыс жасаған азаматтардың құқығын қорғау мүмкіндігінше депортация жасау. Сол үшін бүкіл әлемдік қауымдастық қазір мысалы үшін Англия 20 мыңға жуық, Канада басқа да Еуропа елдері босқындарды алуға өз өтініштерін жариялап отыр. Сол себептен де алдағы уақытта менің ойымша Ауғанстандағы жағдай тұрақталғанға дейін 30 миллионға жуық халықтың 20 миллионы ішкі босқындарға жуық, соларды құқығын қорғау үшін әлемдік қауымдастық жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Оның ішінде Орталық Азия мемлекеттері қазіргі таңда ауған босқындарын негізгі көз тіккен аймағы болмай отыр. Десе де Қазақстан үшін Ауғанстандағы жағдаяттардың жанама ықпалы қалыптасады. Ол деген діни радикализм немесе терроризм идеологиялық ақпараттық күштердің ықпалының артуы осы Орталық Азия соның ішінде Қазақстанға тікелей ықпал етеді деп күтілуде. Нұрболат, десек те гуманитарлық көмектің егер ол жаңағы талиптардың қолына түссе қайда жұмсалатыны да белгісіз болып тұр ғой бұл жерде. Бұл жерде гуманитарлық көмек деп сол Ауғанстан территориясында қалған бұрынғы ауған үкіметінің қызметкерлерін, дәрігерлерін және әлеуметтік осал топтарды елден алып шығу және көмектесу көмегінде болып жатыр. Барынша сол жерде қызметкерлердің құқығын қорғау бақылау орнату. Енді инклюзивті үкімет құруын қалай бағалайсыз? Осыған қатысты бір қадамдар жасалып жатыр ма? Бұл алғашқы қадам өткен күні Катарда болып өтті. Яғни Ауғанның бұрын үкімет мүшелері мен Талибан өкілдері Катарда келіссөз жүргізіп отыр. Қазіргі таңда келіссөз жабық жағдайда өткендіктен оның нәтижесі белгісіз. Десек те Талибанды біз 100% Ауған территориясында билігін орната алды деп есептемейміз. Себебі Ауған елінің кейбір таулы аймақтарында әліге дейін қарсыласу күрестер жүріп жатыр. Егер бұл процесс уақытылы реттелмесе, бұның азаматтық соғысқа ұласып ұзақ мерзімді қақтығысқа айналуы мүмкін. Нұрболат, енді сұхбат түйіндесек, жалпы бүкіл әлем мойындайтындай мына талиптерге не істеу керек? Үш негізгі факторды атап беріңізші қысқа нұсқа. Әрине, бұл біріншіден ауған территориясында өз ішкі саяси мәселесін ауған халқына тапсыру керек. Екіншіден, халықаралық ұйымдардың рөлі өте зор. Бұл жерде Американың соңғы 20 жыл бойында жүргізген мәселесімен қолмай, енді орнына екінші Американы алып келудің әрине жөні жоқ. Сондықтан халықаралық ұйым Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі толықтай бақылау алу керек деп ойлаймын. Бұл екінші. Үшіншіден, аймақтық мемлекеттер, яғни Ауғанстан мен алыс және жақын шекаралас мемлекеттер Ауғанстанда ішкі жағдайға мүдделі болу үшін ортақ бейтарап келіссөз алаңын айналдыру керек. Түсінікті, Нұрболат, сүбелі сұхбатыңыз алғыс айтамын. Ал біз басты жаңалықтарды жалғастырамыз.